Бағдарламаның басты демеушісі Мола Порт. Жаздың жарқын кешіне куә болғыңыз келе ме? Ендеше Амуре мейрамханасы ұйымдастырып жатқан музыкалық фестивальге барыңыз. Ұйымдастырушылар Алматы тұрғындары мен қонақтары үшін қызықты кештер мен күтпеген тосын сыйлар дайындауда. А сам Амуре фест у нас начинается уже вот. Негізінде біздің фестиваль осы аптада, осы жұмада басталады. Алғашқы аптаның қонағы Қазақстан дауысы жобасының финалисті Сардар болады. Біздің Амуре фестивалімізге қалыптасқан жас әртістер жеке де командасымен де келіп өнер көрсетеді. Ең маңыздысы, сіз Амуре фестте жанды дауыстағы музыкалық кештің куәсі боласыз. Әр жұмада Амуре фестке келіңіз, біз сіздерді күтеміз. Сізге Сардар деген есім таныс па? Елімізде ұйымдастырылған көптеген музыкалық байқаулар мен жобалардың қатысушысы бұл әнші. Өнер жолындағы жүріп өткен іздерін өзінен сұрап көрелік. С самого детства я любил музыку. Мен бала кезімнен музыканы сүйдім. Сахнаны сахнаға шыққанды сүйдім. Алғашқы тәжірибені Суперстар KZ жобасынан алған едім. Содан кейін X-факторда шыңдалдым. Арада 7-8 жыл үзіліс өткен соң Қазақстан дауысы жобасында Нұрлан Абдуллиннің тобында финалға дейін бардым. Міне осылайша өнерді шыңдап келеміз. Жаз мезгіліне тамаша ұйымдастырылып отырған Амуре фестті қуана қолдаймын және алматылықтарды осында шақырамын. Күні кеше Амуре фестивалінің дайындығы өтті. Ал алдағы уақытта қонақ болатын өнер иелері сіздерді Амуре фесттің жарқын кешіне шақырады. Біз сізді 4 тамызда Амуре мейрамханасының жазғы алаңында күтіп тұрмыз. 11 тамыз күні сіздерді Амуре ресторанының жазғы алаңында күтеміз. Біздің кешімізге келіңіздер. Міне, сіздер үшін тамаша кештің дайындығы қызу жүруде. 4 тамызда Амуре мейрамханасына асығыңыздар. Айта кетейік, Амуре фестивалі әр апта сайын жұма күні өтеді және бұл кеш тура 1 айға созылады. Бағдарламаның басты демеушісі Мола Порт.